Баршаңызға қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен вопипай тортын дайындадым. Менің жасаған тортым сіздерге ұнап, көңілдеріңізден шығып жатса, маған лайк басып, комментария қалдырып, каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып, менің видеоларымды бірінші болып тамашалаңыздар. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен біз сары майымызға шоколадымызды саламыз. Менде бұл Рахат компаниясының 70% шоколады. Енді сары майымыз бен шоколадымызды ыстық судың үстіне қойып ерітеміз. Менде пластик ыдыс, осыған салдым. Мінекей біз осындай жылы суымызға шоколадымыз бен сары майымызды ерітеміз. Араластырып тұруды ұмытпаймыз. Қазір шоколадымыз бен сары майымыз ерігенше жұмыртқа мен қантымызды араластыра береміз. Минуттай шоколадный ганажымызды 1 минутта суытып аламыз, содан кейін барып құямыз. Ыстық күйінде құятын болсақ, жұмыртқамыз пісіп кетеді. Құя салысымен араластыруымыз керек. Бисмиллахиррахманиррахим. Видеода көріп тұрғандарыңыздай пергамент қағазымызды формамыздың ішіне саламыз. Формамыздың ізі қалған пергамент қағазымыздың ішкі жағына осылай массамызды құямыз. Мен ас қасықпен 3-4 қасық масса құйдым. Менде осындай 4 қорыш шықты. Тортымның формасы бірдей шығу үшін мен 22 сантиметрлік кольцомен қоржымның артық жерін кестім. Қорыжды жылы күйінде кесу керек. Егер суық күйінде кесетін болсаңыз, қорыжыңыз сынып қалуы мүмкін. Крем шантиді қоюланғанша араластырып, аз-аздап қант салып отырамыз. Ірімшік сүзбесін саламыз. Маскарпоне саламыз. Кондитерлік қалташаға кремімізді саламыз. Мен вопипай тортына 85 насаткасын қолданамын. Тортымыздың үстіне шоколадный ганаж құямыз. Шоколадный ганажымыз ыстық болмау керек. Ыстық болатын болса, креміміз еріп кетеді. Тортымыздың бетін өз қалауымызша сәндейміз. Мінекей құрметті көрермендер, біздің вопипай тортымыз дайын. Менің жасаған тортым сіздерге ұнап, көңілдеріңізден шығып жатса, маған лайк басып, комментария қалдырып, менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, менің видеоларымды тамашалаңыздар. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге көптен көп рахмет.
дәл осылай жасап өз отбасыларыңызды қуантып, меймандарыңызды қарсы алыңыздар. Келесі жаңа күндерде жолыққанша сау саламатты болыңыздар. Менің жасаған вупипай тортым оригинал рецепт. Мен вупипай тортына ғашық болдым десем болады, себебі сондай нәзік әрі дәмді, мен жақсы көретін торттардың біріне айналды.